Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Бүгінгі озық педагогикалық тәжірибені тарату және енгізу туралы облыстық сараптама кеңесінің отырысында қаралып, мектепке дейінгі білім беру ұйымдарында авторлық материалдар негізінде тәжірибені тарату ұсынылған. Соны негізге ала отырып, сіздерге өз авторлық бағдарламамызды ұсынбақпыз. Тақырыбымыз когнитивті дағдыларды дамытуға бағытталған ойындар жинағы. Әдістемелік құрал. Қарағанды қаласы педагог-психологтары. Гаухар Бөбекжайының педагог-психологы Аханова Маржан Тюбековна. Бақыт Бөбекжайының педагог-психологы Адамбекова Маржангүл Шакеновна. Әдістемелік құралдың негізгі құқықтары. Бұл әдістемелік құрал Қазақстан Республикасының мектепке дейінгі білім беру саласын реттейтін негізгі нормативтік, құқықтық құжаттар мен мемлекеттік стандарттарға толықтай сәйкес әзірленді. Білім туралы заңы. Бірінші, баланың жан-жақты дамуын, танымдық және жеке тұлғалық қасиеттерін қалыптастыруды заңды түрде қамтамасыз етеді. Мемлекеттік стандарт. Мектепке дейінгі ұйымдардағы білім мазмұнын, күтілетін нәтижелерді, танымдық және зияткерлік дағдыларды айқындайды. Үлгілік оқу бағдарламасы бойынша. Яғни, оқу іс-әрекетінің бағыттарына, жас ерекшеліктеріне сай педагогикалық міндеттерді жүзеге асыруды реттейді. Когнитивтік дамудың негізгі ғылыми негіздері. Әдістемелік құрал бұл заманауи нейропсихологиялық зерттеулер мен отандық ғалымдардың әдістемелік еңбектерінің синергиясына негізделген. Яғни Беддели жұмыс жадының есте сақтаудың құрылымдық жүйелерін нақтылап, ақпаратты сақтау мен өңдеу механизмдерін ашады. Фишердің динамикалық когнитив танымдық даму баланың ішкі әлеуеті мен сыртқы қоршаған орта талаптарының өзара белсенді байланысына тәуелді. Келесі отандық ғылыми мектептегі Төлегенованың, Адамбергенованың, Темірбекованың еңбектеріндегі сенсорлық және логикалық ойлау ерекшеліктері негізге алынды. Цифрлық дәуірде балалардың зейінін тұрақтандыру және логикасын дамыту қиындап бара жатқан балалардың дамуында ерекше мәселелерді туындап отыр. Яғни гаджеттер мен қысқа видеолар ақпаратты тым тез қабылдауға үйретеді де баланың ұзақ уақыт бір нәрсеге назар аударуын қиындатады. Бірінші өзектілігі. Қазіргі балалардағы зейін тапшылығы мен когнитивтік икемділікті дамытудың қажеттілігі. Жаңашылдығы. Ойындардың тек көңіл көтеру емес, нақты когнитивтік функцияларды нейропсихологиялық жаттығулар дамытуға бағытталуы. Негізгі мақсаты балалардың танымдық процестерін, яғни зейін, ес, ойлау, қабылдау, ойын арқылы жаңа деңгейге көтеру. Міндеттері: зейіннің тұрақтылығы мен ауысуын дамыту, қабылдаудың дәлдігін, талдау және синтез жасау қабілетін қалыптастыру, есте сақтау тәсілдерін меңгертуді жүйелеу, ойлау операцияларын дамыту, шығармашылық қиялды белсендіру, ойынды танымдық іс-әрекетке бағыттау. Күтілетін нәтиже: зейіннің тұрақтылығы мен ауысуы дамиды. Қабылдаудың дәлдігі, талдау және синтез жасау қабілеті қалыптасады.
Есте сақтауы дамиды. Логикалық ойлау операциялары дамиды. Шығармашылық қиялы белсендіріледі. Ойынды танымдық іс-әрекетке бағыттай біледі. Жалпы когнитивтік дағдылар дегеніміз не? Ойлау, яғни мәселені талдау және шешу қабілеті. Есте сақтау, ақпаратты қабылдау және сақтау. Зейін, назарды шоғырландыру дағдысы. Қиял, шығармашылық пен жаңашылдық. Когнитивтік дағдылар ойлау, есте сақтау, зейін, қабылдау және қиял сияқты танымдық процестердің жиынтығы. Бұл дағдылар мектептегі оқу қызметіне дайындықтардың негізін қалайды. Когнитивті дағдылар баланың ойлау, есте сақтау, зейін қою, қабылдау, сөйлеу және мәселені шешу қабілеттері. Бұл дағдылар баланың жан-жақты дамуына негіз болады. Когнитивті дағдыларды дамытудың маңызы. Зейінді арттырады. Бала тапсырманы тыңдап, соңына дейін орындауды үйренеді. Есте сақтау жақсарады. Ақпаратты тез қабылдап, есте сақтай алады. Ойлау қабілетін дамытады. Салыстыру, талдау, қорытынды жасау дағдылары қалыптаса бастайды. Сөйлеу тілін жетілдіреді. Сөздік қоры молайып, өз ойын еркін жеткізе алады. Қиял мен шығармашылықты дамытады. Жаңа идея ойлап табуға үйренеді. Оқу әрекетіне дайындайды. Мектептегі тапсырмаларды жеңіл меңгеруге көмектеседі. Қарым-қатынас дағдыларын қалыптастырады. Балалармен және ересектермен дұрыс байланыс орнатады. Қорыта келгенде, когнитивті дағдыларды дамыту баланың, яғни интеллектуалдық, эмоционалдық және әлеуметтік дамудың маңызды бір бөлігі. Ерте жастан дамытылған когнитивті қабілеттер баланы болашақтағы оқу жетістігі мен өмірге бейнелеуіне оң әсер тигізеді. Когнитивті дағдылар неге қажет? Яғни, неліктен маңызды? Мектепке дайындық. Балалардың оқуға деген дайындығын арттырады. Икемділік, өзгермелі жағдайларға жылдам бейнелеуді үйренеді. Шығармашылық тұлға, дербес ойлайтын, шығармашыл, жеке тұлғаны қалыптастыра алады. 5 жастағы балалардың қоршаған ортаны белсенді танып білуіне қажеттілік негізі психикалық функциялардың өзара байланысты құрылымы. Назар, яғни фокус пен бақылау, қабылдау, сенсорлық мәліметтер, жад, яғни есте сақтау, ақпаратты сақтай білу, ойлау, логика мен талдау, қиял, шығармашылық пен ойын. Тиімділігі мен нәтижелері. Қазіргі білім беру жүйесінде баланың интеллектуалдық даму қарқынын ескере отырып, когнитивті процестерді жүйелі қалыптастыру ерекше маңызға ие. Интеллект негізі. Бала интеллектісінің 70% 5 жасқа дейінгі кезеңде қалыптасады. Когнитивтік даму мектептегі сәтті оқудың іргетасы болып табылады. Интеллект негізі 70% құрайды. Жаңа тәсілдер, яғни нейробикалық ойындар, когнитивті даму мен адамгершілік тәрбиені кіріктіре отырып ұсыну, жүйелі мониторинг, яғни тәжірибелік, диагностикалық
және бақылау құралдарының бір тұтастығы. Құндылықтарға бағытталу. Адал азамат тұжырымдамасы аясында ұлттық құндылықтарды бойға сіңіру. Келесі кезекті әріптестім Маржангүл Шакеновнаға беремін. Когнитивті дағдыларды дамытуға бағытталған ойындар жинағының тиімділігін анықтау мақсатында бағалау мониторингі жүргізілді. Осы мониторингті жүргізу барысында біз өзіміздің алдымызға мынандай міндеттер қойдық. Ол міндеттер: балалардың бастапқы когнитивті даму деңгейін анықтау, ойындар барысында танымдық белсенділіктің өзгеруін бақылау, әр когнитивті дағды бойынша даму динамикасын талдау, ойындар жинағының түзету, дамыту әсерін анықтау. Педагогтар мен психологтар жұмысына әдістемелік ұсыныстар беру. Когнитивті дағдыларды дамытуға арналған ойындар жинағы балалардың зейінін, есте сақтауын, қабылдауын, ойлауын, сөйлеуін және танымдық белсенділігін дамыту мақсатында жүйелі түрде қолданылды. Жыл бойы жүргізілген дамытушы ойындар мен жаттығулар нәтижесінде балалардың танымдық процесінде оң өзгерістер байқалды. Жыл басындағы мониторинг нәтижесі: бақылау барысында балалардың көпшілігінде зейіннің тұрақсыздығы, тапсырманы соңына дейін орындаудағы қиындықтар, есте сақтау көлемінің төмендігі, заттарды салыстыру мен жалпылауда қиналу, логикалық ойлау әрекеттерінің жеткіліксіздігі, қабылдау жылдамдығының баяулығы байқалды. Кейбір балалар ойын шартын түсіну үшін қосымша көмек пен қайталауды қажет етті. Тапсырмалар орындау кезінде алаңдаушылық, тез шаршау және қызығушылықтың тұрақсыздығы көрінді. Жыл соңындағы мониторинг нәтижесі: жыл соңында когнитивті дағдыларды дамытуға бағытталған ойындарды жүйелі қолданудың нәтижесінде балалардың даму деңгейінде айтарлықтай оң динамика анықталды. Балалар тапсырманы мұқият тыңдап, нұсқауды дұрыс орындай бастады. Зейіндерін ұзақ уақыт шоғырландыра алды. Есте сақтау қабілеттері жақсарып, суреттерді, сөздерді және қимылдарды тезірек есте сақтайтын болды. Заттарды салыстыру, топтастыру, жалпылау дағдылары дамыды. Логикалық тапсырмаларды өз бетінше орындауға қызығушылық танытты. Ойлау жылдамдығы мен танымдық белсенділігі артты. Қабылдау дәлдігі жақсарып, түстерді, пішіндерді, кеңістіктегі орналасуды дұрыс ажырататын деңгейге жетті. Балалардың ойынға деген қызығушылығы артып, бірлескен әрекетке белсенді қатыса бастады. Өз ойларын жеткізу, сұрақтарға жауап беру және шығармашылық тапсырмаларды орындау сапасы жоғарылады. Жыл басы мен жыл соңындағы мониторинг нәтижелерін салыстыру барысында когнитивті дағдылардың барлық бағыттары бойынша оң өсу динамикасы байқалды. Әсіресе зейін тұрақтылығы, көру және есту арқылы есте сақтау, логикалық ойлау, қабылдау дәлдігі, танымдық белсенділік деңгейі айқын өсті. Жүргізілген ойындар жинағы балалардың танымдық процестерін тиімді дамытуға ықпал етіп, мектепке психологиялық дайындығын арттырды. Когнитивті дағдыларды дамытуға арналған ойындар балалардың интеллектуалдық және психикалық дамуына жағымды әсер етті. Жүйелі ұйымдастырылған ойын әрекеті балалардың оқу әрекетіне қызығушылығын арттырып, өз бетінше ойлау, есте сақтау және зейін қою қабілеттерін жетілдіруге мүмкіндік берді. 5 жастағы балалардың зейінін тұрақтандыру және логикасын дамытудағы негізгі мәселелер мен шешімдер.
Негізгі мәселелер: криптік ойлау. Балалар ақпаратты қысқа, әрі бейнелер арқылы қабылдауға дағдыланады. Салдарынан кітап тыңдау, ұзақ уақытты қажет ететін тапсырмалар орындау қиынға соғады. Дайындық, яғни гиперстимуляция. Телефондағы ойындар мен мультфильмдер баланың миына кезекті дүниені тез береді. Одан кейін қарапайым өмірдегі логикалық тапсырмалар мен текшелер жинау балаға іш пыстырарлық болып көрінеді. Зейінді тұрақтандыру жолдары: экран уақытын шектеу. 5-6 жастағы балаларға гаджеттерді күніне 1 сағаттан артық бермеу ұсынылады. Өйткені экран алдында көп отыру мидың зейінге жауапты бөліктерінің дамуын тежейді. Мұқият тыңдау ойындары. Баланы қоршаған ортадағы дыбыстарға мән беруге үйрету. Мысалы, қазір көзіңді жұмып, сырттан қандай үш дыбыс естілгенін айтып берші. Немесе бір уақытта бір іс. Бала сурет салып жатқанда, немесе тамақ ішіп отырғанда, артында теледидар қосулы тұрмау керек. Фоnoloық шу зейінді балаларды шаршатады. Ойын, яғни дамудың кілті. Видео. Қазір сіздермен видеоролик тамашалайсыздар. Ана видеоның дауысы шығып жатқан жоқ. Қазір. Бізде шығып тұр, сіздерге естілмей тұр ма? Аха, я естілмей тұр. Қазір. Музыкасы естілмей. Естілді ма? Естілді ме, әріптестер? Жоқ, ана нетіп жатыр, үзіліп естіліп жатыр. Иә, алыстан. Интернеттен шығады. Интернеттеріңіз ұстамай тұрған шығар. Үзіліп естілсе, онда интернеттен ол. Сендерге естіліп тұр ма, Сәуле?
Жоқ, естіліп тұрған жоқ тоже. Интернеттен сіздерде ұстамай тұр ғой. Бір ұстап, бір ұстамай. Жоғары, төмен, қарай, үлкен шеңбер құрайды. Оң айналай, оңға. Солға. Тоқтай. Алға қарай. Ойын және логикалық қабілеттердің әсері. Ойын кезінде бала заңдылықты табады, себеп салдарды байланыстыруды анықтайды, қарапайым логикалық шешімдер қабылдайды. Бұл баланың яғни интеллектуалдық икемділігін дамытады. Келесі видеоролик тамашалаңыздар. Балалар олай болса балаларды мектеп олай болса балалар Total. Uma. Total. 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 Uma. Oyun şartı bir aydan sıcaklık. 10 ton meşingi, 10 ton yazılır.
Мына видеоның дауысы жоқ, сөзбен өздеріңіз түсіндіріп отырсаңыздар, не істеп отыр? Бізде дауыс шығып тұр. Естілмей ма? Бізге естілмейді, жоқ вообще. Басында естілді, соңғы жағы естілмей қалды. Қазір сіздерге естілмей тұр ма? Иә, Соңы ашинаны естілмей қалды, басы естілген. Емес, бізде естіліп тұр. Ғой деймін. Бізден емес, 100%. Дыбысы бәрі шығып тұр. Сіздер өздеріңіз қосып көріңіздерші өздеріңіз. Связь дұрыс емес, аха. Яғни ми жартышарларының өзара байланысының әсері. Қимылыста қозғалыстар мен екі қолды қатар қолдану арқылы орындалатын нейробикалық ойындар оң мен сол ми жартышарларының үйлесімді жұмысын қамтамасыз етеді. Бұл яғни ақпаратты өңдеу жылдамдығын арттырады. Сөйлеу мен қимыл координациясы жақсартады. Оқу әрекетіне психологиялық дайындықты күшейтеді. Бес 6 жастағы баланың ойлау қабілеті белсенді дамитын маңызды кезең. Бұл жаста балалар заттарды салыстырып, талдап, себеп салдарлық байланыстарды түсіне бастайды. Логикалық ойлау баланың мектепке дайындығында ерекше орын алады. Сондықтан осы кезеңде логиканы дамытуға арналған түрлі әдістер мен ойындарды қолдану өте маңызды. Логика дегеніміз не? Логика адамның ойлау, салыстыру, талдау, қорытынды жасау қабілеті. Баланың логикалық ойлауы дамыған сайын тапсырманы тез түсінеді, есте сақтау қабілеті артады, өз ойын дұрыс жеткізеді, мәселені шешуге үйренеді. Математика мен оқу әрекеттерін жақсы меңгереді. Осы логиканы дамытудың бірнеше әдістері бар. Бірінші, ойын арқылы дамыту. Мектепке дейінгі жаста ойын негізгі әрекет түрі екенін бәріміз білеміз ғой. Сондықтан логиканы дамытуда ойын әдісі өте тиімді. Мысалы, ойындар артығын тап, жұбын тап, не өзгерді, лабиринт, пазлдар құрастыру. Бұл ойындар баланың салыстыру, талдау, есте сақтау, зейін қою қабілеттерін дамытады. Екінші әдістің түрі сұрақ-жауап әдісі. Балаларға ойландыратын сұрақтар қою арқылы олардың логикалық ойлауын дамытуға болады. Мысалы, қар неге ериді деген сұрақ қоюға болады. Құстар неге ұшады? Егер жаңбыр жаумаса не болады? Бұл әдіс ой қорытуға, себеп салдарды түсінуге, өз пікірін айтуға үйренеді. Үшінші әдістің түрі көрнекілік әдісі. Суреттер, карточкалар, ойыншықтар арқылы бала заттарды салыстырып, топтастыруды үйренеді. Мысалы, жемістер мен көкөністерді бөлу, түстерді ажырату. Алдарыңызда слайдта көріп отырғандай, осы ойындардың түрлері назарларыңызға ұсынылып отыр. Пішіндерді салыстыру. Бұл әдіс баланың қабылдауын, есте сақтауын, логикалық байланысын дамытады. Төртінші әдістің түрі практикалық әдіс. Бала әрекет арқылы тез үйренеді. Мысалы, конструктор құрастыру, мозаика жинау, құммен, сумен тәжірибе жасау. Бұл жұмыстар кеңістіктік ойлауды, жоспарлау қабілетін, сақ моториканы дамытады. Бесінші әдістің түрі логикалық тапсырмалар әдісі. Арнайы тапсырмалар арқылы баланың ойлау қабілеті дамиды. Мысалы, реттілікті жалғастыр, сандық тапсырмалар, жұмбақтар шешу, ребустар шешу. Бұл әдіс
ойлау жылдамдығын дамытады, тапқырлықты, зейінді дамытады. Логиканы дамытуда ескеру қажет, бұл тапсырма баланың жасына сай болуы керек. Жеңілден күрделіге қарай беріледі. Баланы міндетті түрде мадақтау қажет. Ойын түрінде ұйымдастырылған тиімдірек болады. Баланың өз бетінше ойлауына мүмкіндік беру керек. 5-6 жастағы балалардың логикасын дамыту олардың ақыл-ой дамуының негізі. Логикалық ойындар мен арнайы әдістерді жүйелі қолдану баланың ойлауын, зейінін, есте сақтауын және танымдық қабілеттерін дамытады. Осындай жұмыстар арқылы бала мектепке жан-жақты дайын болады. Мектеп жасына дейінгі балалар үшін зейін, есте сақтау, қабылдау және ойлауды дамытатын ойындардың маңызы өте зор. Ойын, яғни баланың негізгі әрекеті. Бала ойын арқылы қоршаған орта таниды, жаңа білім алады, қарым-қатынас жасауды үйренеді. Және психикалық процестері дами бастайды. Зейінді дамытатын ойындардың маңызы. Зейін баланың белгілі бір әрекетке көңілін шоғырландыра білуі. Зейіні жақсы дамыған бала тапсырманы мұқият тыңдайды, нұсқауды дұрыс орындайды және оқу әрекетіне тез бейімделе бастайды. Зейінді дамытатын ойындардың пайдасы. Баланың таңдай білу қабілетін арттырады, ұқыптылыққа тәрбиелейді. Бір істі соңына дейін орындауға үйретеді. Сабаққа деген қызығушылықтары артады. Ұйымдастырылған іс-әрекетке алаңдаушылығы азая бастайды. Мысалы, артық затты тап, төңкеріп қой, айналасын тап, не өзгерді, түстерді тап, қимылды қайтала. Тағы да басқа ойындар арқылы дамиды. Есте сақтауды дамытатын ойындар. Ойындардың маңызы. Есте сақтау баланың ақпаратты қабылдап, сақтап және қайта жаңғыра білу қабілеті. Бұл қабілет оқу процесінде өте маңызды орын алады. Есте сақтауды дамытатын ойындардың әсері. Яғни баланың сөздік қоры молайтады. Өлең, ертегі, ережелерді тез дамытуға көмектеседі және оларды тез жаттай алады. Логикалық байланысты есте сақтауды дамытады. Ұзақ және қысқа мерзімді есте сақтауды жетілдіре бастайды. Мысалы, есте сақтады айт, суреттерді есте сақта, қай ойыншық жоқ, тізбектерді жалғастыр ойындары. Қабылдауды дамытатын ойындардың маңызы. Қабылдау, яғни заттардың түсін, пішінін, көлемін, дыбысын, ерекшелігін ажырата білу процесі. Қабылдауы жақсы дамыған бала қоршаған ортаны дұрыс танып, ақпаратты нақты қабылдай алады. Қабылдауды дамытатын ойындардың маңызы. Түстерді, пішіндерді ажыратуды үйренеді. Кеңістікті бағдарлау қабілетін дамытады. Яғни сезім мүшелерінің жұмысын жеңілдеттіреді. Байқағыштықты арттырады. Мысалы, түстерді ажырат, пішінді тап, дыбысты тыңда, жасырылған заттарды тап ойындары. Ойлауды дамытатын ойындардың маңызы. Ойлау, яғни баланың салыстыру, талдау, қорытынды жасау қабілеті.
ойлауы дамыған бала мәселені шешуге, себеп салдарды түсінуге және өз ойын еркіре жеткізе білуді үйренеді. Өз ойын толық жеткізе алады. Ойлауды дамытатын ойындардың пайдасы. Логикалық ойлау қабілетін дамытады. Шығармашылыққа баулиды. Өз бетінше шешім қабылдауға үйренеді. Қиялын дамытады. Танымдық белсенділігін арттырады. Мысалы, логикалық тізбек, салыстыру, жұмбақ шешу, не үшін қажет ойындары. Дамытушы ойындар, яғни баланың психикалық процестерін жетілдірудің ең тиімді әдістерінің бірі болып табылады. Оның бойында ойын барысында бала өзін еркін сезінуді әрекетке әсер етеді, қызығушылығы арта бастайды және жаңа білімді жеңіл қабылдай алады. Сондықтан тәрбиешілер мен ата-аналар, педагогтар балалармен күнделікті түрлі дамытушы ойындар ұйымдастырып отыруын қажет деп санаймын. Бұл баланың, яғни мектепке дайындығын арттырып, жан-жақты дамуына көмектеседі. Құрметті әріптестер, өздеріңіз қарап отырсаңыздар, алдарыңызда мінекей бірнеше дамытатын, зейінді, есте сақтау, қабылдауды дамытатын бірнеше сіздерге ойындар беріліп отыр. Қарап отырсаңыздар, бірінші суреттегі әр қатардан артық затты табу ойындары. Өздеріңіз мінекей көріп отырғандай бірнеше суреттер берген, бірінші қатарда мінекей заттар, орындықтар, топтар, жапырақтар, мысалы тағы басқа. Мысалға ала кететін болсақ, 4-ші бағанды қарап отырсаңыздар, мысалы жапырақтар берілген. Қай зат артық деп ойлайсыздар? Зейінге байланысты бірінші суретте. Әріптестер, сіздерменен бір серігіп алайық. Звуктарыңызды қоссаңыздар. Әріптестер, Қай зат артық дейсіз ба? мысалы жапырақ, 3 жапырақ қосылыпты. Қайсы артық деп ойлайсыз? 4-ші бағанда. Сары жапырақ. Сары жапырақ. Себебі қандай? Түсі сары Себебі оның. басқаша. Дұрыс айтасыз. Себебі түсі басқаша. Түсіне байланысты міне ажыратып алуға болады екен. Көлеміне байланысты. Мысалы доптар тұр әртүрлі. Қай доп артық деп ойлайсыздар? Сары доп артық. Өйткені түсі Сары. Сап-сары ғана да, аналарда араласы радужный түстер. Енді қарасаңыздар, есте сақтауды дамытатын ойындар, мысалы төңкеріп қою ойыны. Мысалы мына суреттер беріледі. Суреттерді 20 секунд қарап ал да, жапқышпен жап. Балаға қандай сурет болғанын есіңе түсіріп атап бер. Мысалы, бірінші суретте қандай суреттер тұр? Алма, Алма, қоңырау, аю, машина. Машина, дұрыс айтасыздар. Осыларды мысалы 20 секундта қарап алып, жапқышпен жауып, балалардың есте сақтау қабілетін ажыратуға болады. Келесі мына өздеріңіздің астарыңызда тұрғанда екінші сурет, мысалы қалам, кітап, пирамида, гүл, мысалы. Осылардың немесе әртүрлі орын ауыстырғандарын ауыстырып қойып балаға жасатуға болады, жасырын бақ түрінде, жасырып қою арқылы. 20 секунд бара сонда балалардың көру арқылы, есту арқылы балалардың есте сақтау қабілеттері, зейіндері мінекей когнитивтік дағдылар арта бастайды екен. Міне қарап отырсаңыздар, қабылдауда да айналасын тап, берілген суреттерге қарайды да, осындай суреттерді қарап табады. Есте сақтау, мысалы, ретін есте сақтап ал. Мысалы, ретімен суреттердің ретін есте сақтайды да, балалар бос орындарға ретімен жазады. Немесе ретімен балалар суреттерді астына қояды. Мысалы, бірінші суреттерде қарап отырсаңыздар, ара, гүл, көбелек, қоңыз, жапырақ. Осы карточкалар арқылы балаларға астыңғы бос суреттерге қоюға болады. Ойлау. Ойлау суретін қараңыздар, мысалы, логикалық тізбек қараңыздар. Қай суретте келесі болатын табыңыз? Бірінші суретті айтып беріңіздер, бірінші суретте бірінші баған. Әріптестер. Мына жерде бірінші қатарда, мысалы, домалақ, сосын 4 бұрыш, сосын 3 бұрыш тұр, иә? Бізде сұрақтың орнына 3 бұрыш келеді, жасыл түсті. Дұрыс па? Дұрыс айтасыз, өте дұрыс. Өйткені бұларды пішініне қарап, түріне қарап, немесе көлеміне қарап ажыратуға болады, иә? Дұрыс айтасыз. Қайсы кезекте келеді? Келесі сурет. Келесі алмұрт келеді.
Себебі екі Одан сурет кейін сары түсті гүл келеді үшінші бағанда. гүл келеді. Дұрыс айтасыздар. Міне осындай балаларға әртүрлі ойлау қабілетіне логикалық дамытатын әртүрлі балаларға ойындар өткізуге болады екен. Яғни ойындар баланың психикалық процестерін жетілдіруіне өте тиімді әсерлерінің бірі болып табылады әдістердің. Мысалы міне қабылдауда да қараңыздаршы, ойлау қайсысы дұрыс? Берілген суретке қарап, логикалық ойлауды жалғастыру. Осындай балаларға әртүрлі есте сақтау, ойлау, зейінге байланысты бірнеше логикалық ойындар беруге болады. Өте жақсы, рахмет әріптестер. Келесі суретіміз айырмашылығын тап. Міне сіздердің алдарыңызға екі сурет беріп тұр. Бірінші сурет бойынша, екінші сурет бойынша. Сіздер менен кішкене баланың рөлінде ойнап, бір-бірімізбен ойынды айтып алайық, айырмашылығын таба алайық. Бірінші сурет әріптестер. Бірінші суретте талдағы құстың ұясы үйшік сияқты белгіленсе, екінші суретте ол домалақ болып белгіленген. Сосын бірінші суретте көбелек сары түс болса, ол екінші суретте розовый сияқты болып тұр. Сосын үйдің несі шатыры қызыл, екінші суретте көк, есігі көк, ана жақта қоңыр. Бірінші суретте үйдің мұржасы бар, екінші суретте үйдің мұржасы жоқ. Бірінші суретте күнбағыс жоқ, екінші суретте күнбағыс бар. Сосын бірінші суреттегі баланың қолындағы машинаның түсі көк пен қызыл араласса, келесі суреттегі машинаның түсі жасыл мен сары араласқан. Содан кейін бірінші суреттегі велосипедтің түсі көк болса, келесі суреттегі велосипедтің түсі қызыл. Доптардың түстері әртүрлі. Сосын бірінші сурет пен екінші суреттегі гүлдердің суреттері әртүрлі. Сосын ана құм салғышта ана не жоқ, фигура жасайтын ойыншық жоқ бірінші суретте, екінші суретте бар. Сон ана ведролар мен күректердің түстері әртүрлі. Тағы қандай айырмашылық байқап тұрсыздар? Тағы да әріптестер. Аспанда бұлт, біреуінде екеу, біреуінде біреу. Дұрыс айтасыз. Күшіктің мойнындағы. Күшік айтасыз. Дұрыс айтасыз. Күшіктің мойнындағы. Біреуінде қызыл алқасы бар, біреуінде көк алқасы. Көк, аха. Дұрыс, тағы да. Бірінші суретте 10 айырмашылығын табайық. Айттыңыздар, көбелек айттыңыздар ғой. Бірінші суретте бұлт біреуді, ана жақ екінші суретте бұлт екеу. Көбелекті айттық, иә. Айттыңыздар, аха. Сосын машинаның түстері, иә? Түстерін айттық. Бірінші суретте кабинасы көк болса, екінші суретте жасыл. Үйдің жанында анау жасыл не тұр міне. Біреу қызылдың астында да жоқ үлкен жасыл ағаш па нені? Оның орында күнбағыс тұр, екіншінде, біріншінде шөп тұр. Дұрыс айтасыздар. Міне сіздерге үлкен рахмет. 10 айырмашылықты міне таба біліңіздер. Әртүрлі күнделікті балаларға, әр ойын саласында болсын, осы логикалық ойлау болсын, осы балаларды жеткіншектерді дамытуда біз әртүрлі суреттерді қарап дамыта аламыз екен. Дамытатын ойындар, яғни зейінін, ойлауын, есте сақтау баланың сөздік қорлары дамиды. Келесі ойынымыз, құрметті әріптестер, сіздерменен телефон номерлері ойын ойнаймыз. Жақсылап көріп алыңыздар, қысқа мерзімді сіздердің есте сақтауды жаттықтыру мақсатымыз. Әріптестер, өздеріңіздің алдарыңызда тұрған телефон номерлеріңізді көріп алыңыздар. Барлығымыз бірге айтайықшы. 4, 9, 3, 7, 1. 2 минут уақыт берем. Ал. Секунд. Әріптестер, есте сақтау қабілеттеріңізді. 4, 9, 7, 3, 1. 4, 9, 3, 7, 1. Кішкене шатасып кетпей. Кішкене ғана. Өте мінекей, осындайда балаларға қысқа мерзімді есте сақтау қабілеттеріне байланысты ойындар беруге болады екен. Себебі бұл балалардың логикалық дамуына күнделікті ойындарда пайдаланып, балалардың есте сақтауларын, сөйлеу қабілеттерін арттыруға көптеген септігін тигізеді. Келесі тағы мінекей осындай ойын әріптестер сіздермен де серігіп алайық. Номер телефондарыңыз. Бірге санайық. Телефон номер ойыны. 5, 2, 8, 4, 3. Ал. 5, 2, 8, 4, 3. Тағы әріптестер. 5, 4, 8, 2, 3. Тағы әріптестер. Айттық. Так. 2, 8, 4.
Мхм. Ба? 5, Дұрыс па? 2, 8, 4. Өте жақсы. Рахмет сіздерге де. Міне көрдіңіздер ғой. Балалар көздерімен көреді, құлақтарымен естиді, логикаларын қосады. Есте сақтау бұл өте жаңағы когнитивті дағдылар дамытуға бағытталған ойындал бір әдістемелік құралдар. Балалардың күнделікті ойындарда қолдануға болады, ұйымдастырылған оқу әрекеттерде, ойын кезінде карточкалар арқылы мінекей осындай суреттерді қолданып балалардың есте сақтауын, ойлауын, барлығын дамытуға үлкен әсерін тигізеді. Міне қарап отырсаңыздар, есте сақтауды дамытатында бірнеше ойындар беруге болады. Міне балалар да бұл суреттерге қарап, ойындар да баланың ойлауына, яғни ойын кезінде де бала заңдылықты табады, себеп салдардың байланыстыруды анықтайды, қарапайым логикалық шешімдер қабылдайды. Олай болса, мінекей бірінші суретте суреттерді мұқият қарап, есте сақтап алуға болады. Жаңағыда есте сақтау қабілетін балалардың есте сақтау арқылы мінекей осы суреттерді есте сақтап алып, осы ойындар арқылы жасауға болады. Карточкаларға орналастырып, міне көрдіңіздер ғой өздеріңіз. Немесе көзін жұмып орналастыруға болады. Немесе осы өздеріңіз пайдаланатын осы есте сақтау ойындарını қалай жасауға болады өздеріңізше, тағы да орындарын ауыстырып қоюға болады, иә? Орындарын ауыстырып, орнын тап деп, балаларға осындай бірнеше суреттер, бірнеше карточкалар беріп, балалардың есте сақтау қабілетін дамытатын бірнеше ойындар беру ұсынылады. Міне, ойлау қабілетіне байланысты тағы дамытатын ойындар, яғни логикалық ойындар. Ойлауға логикалық ойындар. Қарап отырсаңыздар, жаңа өздеріңіз бірінші көріп кеттіңіздер, міне, логикалық қатарды тап. Келесі сурет, мысалы, қандай болады? Өздеріңізге жаңа көрсетіп кеттік. Бірінші суретте қандай болады? Келесі сурет логикалық ойлау Бір әріптестер. қызыл алма болады. Алма болады, дұрыс айтасыздар. Екінші мысалы, балаларды логикалық ойлауда, логикалық есептер. Әр жануарлар нені жақсы көреді? Немесе жануарлардың қандай сүйікті асы? Мысалы, қоян Сәбізді жақсы көреді, аю балды, тиін жаңғақты. жаңғақты жақсы көреді. Енді келесі суретті қараңыздаршы. Артық суретті тап. Қай сурет артық? Неге? Артық суретті тап, қай сурет артық дей ма? Екінші сурет. Көкөніс жеміс деген сияқты ма? Бұл жерде барлығы көкөніс. Көкөніс. Иә, барлығы көкөніс. Қайсысы артық? Неге? Қарап алыңыздар. Мүмкін мына жерде анау баклажан артық шығар. Жоқ, қиярды көбісі неге жатқызады ғой деймін, жеміске ма? Жоқ, бұл жерде баклажан артық, мне кажется. Қалай ойлайсыз? Мына жерде домалақ Өйткені помидор артық, баклажанды домалақ біз пісіріп жеу керекпіз да, аналарды сол шикідей бетінде қолдана аламыз. Солмен ба? Жаңа Жоқ, мына жерде бәрі сопақ, ал помидор дөңгелек болып тұр. Дөңгелек болып помидор. Иә, пішіндерге байланысты бұл жерде балалардың жаңағы логикалық ойлау пішіндерге байланысты көрдіңіз бе мінекей? Көлеміне байланысты мінекей ажыратуға болады. Немесе көкөніс қайсысы, жемістер қайсысы, бірнеше осындай суреттер беру арқылы жасауға болады. Жаңа өздеріңізге әріптесім айтып кеткендей, мысалы лабиринт ойындары көріп тұрсыздар, жолды тап, қоянға сәбізге жетуге көмектес. Міне лабиринттер арқылы өздеріңіз көріп тұрғандай, балаларға әлі ұсақ моторикасы артады, балалардың ойлау қабілеттері, есте сақтау, зейіндері арта бастайды. Көрдіңіздер ғой, осындай балаларға мектепке дейінгі ұйымдарда осы әдістемелік құралдың маңызы өте зор. Осындай суреттерді беріп, балаларға күнделікті өздері көру арқылы, есту арқылы, сипап сезу арқылы жаңағыдай ұсақ моторикалар дами бастайды. Міне келесі сурет тағы да қарап отырсаңыздар, мінекей 5 айырмашылығын тап. Жаңағыдай сіздермен тағы да бір сергіп алайық. 5 айырмашылығын тап. Бірінші қатардағы суретпен екінші қатардағы суретті табайық айырмашылығын. Бірінші қатардағы терезеде күн көрінбейді. Перделері ана жерде бірінші суретте розовый, екінші суретте қызыл. Сосын бірінші суретте кемен суреті тұр, екінші суретте ол жоқ. Бірінші суретте картинада гүл тұр, екінші суретте ол жерде жұлдызша тұр. Сосын кейін кітаптар бәрі сол бетті, шкафтың екінші қатарында балапан несі жоқ, сурет балапан жоқ. Одан кейін астында тұрған жәшіктің түсі көк болса, екінші суретте оның түсі қызыл.
Одан кейін доптың түсі бірінші суретте көк болса, екінші суретте ол күлгін. Одан кейін аю тұр, бірінші суретте аюдың бабочкасы қызыл, екінші суретте оның бабочкасы көк. Сосын кейін мұнаралар тұр. Гүлдің нелері әртүрлі түстер, астындағы горшоктардың түстері әртүрлі. Біреуінде фиолетовый, біреуінде қоңыр. Сосын машинаның түстері әртүрлі. Біреуінде жасыл, біреуінде сары. Кабиналарды әртүрлі, иә? Кабиналары, біреуінікі қызыл, біреуінікі көк болып тұр. Қандай айырмашылық байқап тұрсыздар? Бір айырмашылықты таппай тұрсыз. Дорожканың түсі, бірінші суретте дорожканың түсі сары, екіншісінде жасыл. Дұрыс. Аюды айттыңыздар ма? Доптардың несі, сызықтар линиялы, бірінші суретте қызыл болса, екіншісінде ол сары болып тұр. Сары, дұрыс айтасыз, иә? Түстері де әртүрлі. Біреуінде күлгін түс. Түстері де әртүрлі. Бұлттарда айырмашылық бар, сосын біреуі жоғары, біреуі төмен орналасқан екінші суретте. Бірінші суретте екеуі примерно қатар сияқты. Өте дұрыс әріптестер. Рахмет сіздерге. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, осындай бірнеше логикалық ойлау суреттерін есте сақтау, айырмашылықтарын айыра білу балалардың зейінін тұрақтандырады. Келесі. Есте сақтау ойындары. Мемори ойыны. Есте сақтау ойындары. Бұл баланың ересектердің де ми белсенділігін арттырып, ақпаратты қабылдау мүмкіндігін кеңейтетін ең тиімді интеллектуалды құрал. Бұл ойындардың негізгі мәні мен пайдасы туралы қысқаша тұжырым. Зейін мен шоғырлану. Ойын барысында бала зейінін бір жерге жинауды, детальдарды, түстерді, пішіндерді, орындарды байқауды үйренеді. Бұл цифрлық замандағы шашыраңқы зейінді тұрақтандырудың жақсы емі. Көру мен есту жадының дамуы, тұрақты жаттығулар, мидағы жаңа нейрондық байланыстарды құрып, қысқа мерзімді есті, ұзақ мерзімді есте сақтау қабілетіне айналдырады. Кеңістікті бағдарлау және логика. Мысалы танымал мемори ойыны. Бұл жұп карточкаларды табу ойын арқылы бала заттың тек бейнесін ғана емес, оның қай жерде тығылып тұрғанында миында бейнелеп, кеңістікті әрі қарай карта сияқты елестете алады. Шыдамдылық пен ережеге бағыну. Есте сақтау ойындары баланы асықпауға, өз кезегін күтуге және қателіктерден нәтиже шығаруға баулиды. Орта айтқанда, есте сақтау ойындары бұл миға арналған қарапайым әрі қызықты спорт залы. Күніне небәрі 10-15 минут ойнау баланың болашақта мектеп бағдарламасын еш қиындықсыз, тез әрі жеңіл меңгеруіне берік негізін қалайды. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, мемори ойынында қарап отырсаңыздар, яғни бұл карточкаларды төңкеріп қойып, ойыншылар кезекпен кезек екі картаны ашып, бірдей суреттерді табу қажет. Сондықтан міне өздеріңіз қарап отырғандай, бұл мемори ойынның ең бір ерекшелігі. Бірінші вариантта қарап отырсаңыздар, мінекей жануарлар берілген. Бұл карточкаларды кезекпен керек, бұл карточкалар жерде төңкеріліп тұрады. Карточкалар жерде. Бұл яғни ойында жануарларды балалар кезекпен кезек екі карточканы бірдей тауып алу керек. Бірінші суретті қараңыздар, қандай екі карточкалар тауып алуға балаларды. Ол төңкеріліп қойылады карточкалар. Мысалы, екі түлкі, өздеріңіз көріп отырсыздар. Екі қоян, екі тиын, екі кірпі, екі қонжық, екі піл, екі арыстан, екі маймыл сияқты. Осы карточкаларды жерге төңкеріп қою арқылы балалар екі қолыменен карточкаларды бірдей тауып алу керек. Екі карточканы, мысалы, жануарлар арқылы ойнатуға болады әртүрлі. Екінші вариантта, мысалы, көліктер. Әртүрлі көліктер, мысалы, қарап отырсаңыз, ауыр түрлі көліктер,
жеңіл түрлі көліктер. Мысалы, екі қызыл бірдей машина, екі бірдей сары автобус. Осы карточкаларды төңкеріп қойып, екі қолмен осы екі карточкаларды бірдей тауып алу керек. Мысалы, екі самолет, екі мысалы КАМАЗ, екі түсті жасыл түсті мысалы, екі трактор, екі мысалы қайық, әртүрлі мысалы трактор түрлерін тауып балалар төңкеріп қойып арқылы осындай мысалы екі карточкаларды тауып алуға болады. Бұл балалардың ойлау қабілеттерін, зейінін арттырады мемория ойында. Мысалы, өздеріңіз қарап отырғандай, үшінші вариантта мысалы жемістер. Көрдіңіздер ғой жемістер мысалы. Алма, екі алма, қызыл алма, екі банан, екі жүзім, екі шие, екі құлпынай, екі қауын, қарбыз, екі өрік сияқты. Міне осы суреттерді әртүрлі алуға болады. Келесі кезекте төртінші вариантта мысалы заттар арқылы да балаларға осы мемория ойынын алып ойнатуға болады. Мысалы, екі түрлі түсті топ, екі шелек, мысалы қарап отырсыздар, екі сағат, сумкалар арқылы осы мемория ойындары әр балалардың зейінін дамытуға үлкен әсерін тигізеді. Ойлауларын, есте сақтау қабілеттерін, қабылдауларын. Осындай бірнеше суреттерді балаларға беріп, әр қарай балаларды дамытуға болады. Қарап отырсаңыздар, құрметті әріптестер, тәжірибелік тренинг біздерге ойын конструкторы. Міне сіздерге бір ойынға модификация түрлендіру, яғни жасату. Мемория ойыны мысалы, жадында есте сақтау қабілетін. Карточкалармен жаңа өздеріңіз қойғандай карточкаларды төңкеріп қойып, екі аяқ, екі көбелек, екі күшік, екі доп, екі көлік, екі мысық, екі ағаш, екі пирамида, екі паровоз, екі банан, екі балапан, дұрыс айтасыз, тағы екі доп, екі ағаш. Айтылды. Өте дұрыс айтасыздар. Өте дұрыс айтасыздар, әріптес. Күнделікті міне осындай балаларға осы мемория ойындарын карточкаларды төңкеріп жайып қойып, оқушылар кезекпен кезек екі карточканы ашып, тапсырма. Осы ойынды қиындатып, сіздерге тапсырма. Осы ойынды қиындатып, сіздер осы ойынды қиындатып, немесе басқаша өзгертіп көріңіздер. Оның үш негізгі элементі: компоненттер, карточкалар, ережелер қалай ойнайды. Жеңіс шарты болу керек. Құрметті әріптестер, сіздерге мақсаты педагогтардың креативті ойлауын, логикасын және сыни көзқарасын дамыту. Төмендегі сұрақтар арқылы өздеріңіз ойынды өзгертіп көріңіздер. Бірінші сұрақ: ойынды қалай күрделірек немесе қызықтырақ етуге болады? Екінші сұрақ: ойынға қандай жаңа ереже қосуға болады? Ойынның тақырыбын қалай өзгертеміз? Қорытынды: әр педагогтың өздері жасаған ойындарын тыңдау, немесе көру, ойларын білу, бір-біріне ойынның түсініктігі мен қызықтылығына байланысты баға беру. Яғни рефлексия, қатысушылар ойынды өзгерту барысында қандай қиындықтар болғанын және логиканы дамытуға жаңа ережелердің қалай әсер ететінін талқылайды. Сіздерге түсінікті ме, әріптестер? Міне осы жаңа берілген мына мемория ойынын сіздер басқаша қалай түрлендірер едіңіздер, өз ойларыңызды айтсаңыздар. Міне жаңағы үш тапсырма берілді ғой. Міне бірінші, ойынды қалай күрделірек немесе қызықтырақ етуге болады. Осы мына ойынды өз ойларыңызды айтып өтсеңіздер, басқаша жандандырсаңыздар. Дейді. Өз ойларыңыз, өз пікірлеріңіз. Екінші, ойынға қандай жаңа ереже қосуға болады? Осы ойынға өз ойларыңыз, пікірлеріңіз. Келесі, ойынның тақырыбын өзгертуге болады.
Бұл жерде жаңағы жемістерді бөлек, затты ойыншықтарды бөлек деп не істесек деп бірден Мгм. деп өзгертуге де болады. Мгм. Дұрыс айтасыз. Дұрыс. Тағы қалай өзгерістер енгізіп түрлендіруге болады? Жанды жансыз Жаңағы заттар деймін. карточкада берілген суреттерді карточкаларда орналастыру арқылы мүмкін қойып сөйтіп бала не істейді, Мгм. ойын дамытады ше. Мгм. Тағы? Карточкаларды орналастыру арқылы. Мысалы айтамыз, екі суреттен болу керек деп ше. Мгм. Тағы қандай? Ретімен қой десек те болады. Мысалы, мына жерде алма, көлік, аю тұр. Жемістер, көліктер деп. Иә, ол да жақсы. Дұрыс, иә. Дұрыс. Түрлендіріп айтуға болады, иә, мысалы. Иә. Ойыншықтарды бөлек қой, жемістерді бөлек қой, көліктерді бөлек қой деп. Иә. Мгм. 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 Аха. Міне біздің өзгертулеріміз мынандай екен. Міне логикалық жұптар. Екі бірдей сурет. Екі бірдей сурет емес, бірін-бірі толықтыратын логикалық жұптарды табу. Мысалы, жануар және оның мекені. Аю, қалай түрленеді? Аю және Невеста. апаны. Апа. Аха. Сұраққа түрлендіруге болады. Қандай мысалы? Сұраққа жауап қайтарамыз. Сұраққа жауап. Мысалы, тарихи тұлға. Яғни, оның еңбегі, мақалдың басын айтамыз, немесе мақалдардың соңын айтамыз. Бұл мемори ойында, үштік мемориді ойнауға болады. Ойынды күрделендіру үшін екі карточка емес, бір-біріне байланысты үш карточканы қатарынан табу керек. Мысалы, мемлекеттік ту, астанасы және картадағы бейнесі. Көрдіңіздер ғой, үштік мемори ойнатуға болады. Келесі, қозғалмалы мемори. Карточканы ашқан кезде орындалатын шарттар қосу. Мысалы, егер ракета немесе құйын карточкасын ашып алсақ, барлық ашық тұрған карталар араласып, орын ауыстыруға болады. Келесі тағы да, мысалы, басқа да логикалық ойындарды түрлендіру. Крестики, нолики. Осы ойынын түрлендіруге болады. Мысалы, сұрақ, жауап. Тор көздің ішіне крестик немесе 0 қою үшін алдымен сол тор көзде жасырылған логикалық сұраққа немесе есепке дұрыс жауап беру керек. Көрдіңіздер ғой? Содан кейін ғана ойынды жалғастыру керек. Домино ойын түрлендіру мысалы. Тілдік немесе математикалық домино. Сандардың ойын бір жағына мысалы қоюға болады, иә? Әртүрлі. Екінші жағына жауап берулер жазылады. Ойыншылар осы тізбектер арқылы есептің жауабын таба отырып құрауға болады екен. Міне, өздеріңіз жаңа қарап отырғандай, заттардың орнын есте сақта. Өздеріңіз міне суретте қарап отырсаңыздар, суреттегі заттардың орнын есте сақта. Міне суреттердің орнын есте сақтауды бірінші сүреде көріп тұрсыздар. Осының нұсқасын өз орындарына тауып қойып шығу керек. Көрдіңіздер ғой? Осындай заттардың орнын есте сақтау арқылы да балаларға осындай бірнеше суреттер беруге болады. Мысалы, көлеңкесіне. Осы заттарды мысалы орнына қойып шық. Балалардың сонда көру, есте сақтау зейіні тұрақтандырады. Көріп отырғандай, өздеріңіз көріп отырғандай, көлеңкесін орналастыруға болады. Тағы да келесі мынандай заттарды мұқият тыңдап, есте сақтау қабілеттері арта бастайды. Міне осы заттарды орындарына қойып шық мысалы. Бірнеше осындай суреттер пайдалануға болады. Қай зат жоқ екенін тап. Қандай көкөністер жоқ, көкөністер, жемістер мысалы, осындай суреттерді бос орынға сәйкес келтіруге болады. Бұл балаларға ойланда көкөністер жоқ екенін тап. Сен ойлау, балалардың ойлау қабілеттері, қабылдау қабілеттері арта түседі. Өте көп осы когнитивті дағдыларды дамытуға бағытталған ойындар жинағы балаларға өте тиімді.
міне өздеріңіз көріп отырғандай қай зат жоқ екенін тап, қай жеміс жоқ екенін тап, және бос орынға сәйкесті жемісті таңдай білу. Баланың ойлау қабілеттеріне өздеріңіз көріп отырғандай осындай бірнеше ойындарды тауып қоюға болады. Баланың танымдық дамуы. Ойын арқылы когнитивті дағдыларды дамыту, қарапайым сезімдік қабылдаудың күрделі айырмашылық ойлауға дейін сатылы түрде жүзеге асады. Бірінші, яғни сенсорлық қабылдау. Сенсорлық қабылдау тәжірибе арқылы сезіну. Зейін және есте сақтау. Назар аудару мен есте сақтау. Келесі, логикалық ойлау, логикалық талдау. Себеп салдарын түсіну. Шығармашылық қиял, яғни ойлау мен шығармашылық. Әрбір кезең алдыңғы деңгейдің негізінде дамып, баланы мектептегі оқу әрекетіне толықтай дайындайды. Келесі, сандық оқыту құралдары мен геймификация. Бірінші, танымдық белсенділік. Цифрлық ойындар балалардың оқуға деген қызығушылығын арттырады. Шығармашылық әлеует, жаңа идея ұсыну және шығармашылық тапсырмаларды орындау дағдылары дамиды. Оқу мотивациясы. Геймификация балалардың ынтасын тұрақты ұстап тұруға мүмкіндік береді. Геймификация, яғни бұл ойынға мүлдем қатысы жоқ салаларда ойын элементтері мен механикасын қолдану әдісі. Яғни күрделі, жалықтыратын немесе күнделікті қайталанатын істерді қызықты ойынға айналдыру. Басты мақсаты баланың ынтасын және белсенділігін арттыру. Геймификацияның негізгі элементтері. Яғни ұпайлар сәтті орындалған әр тапсырма үшін беріледі. Белгілер мен марапаттар белгілі бір жетістікке жеткенде берілетін виртуалды медальдар. Ең жылдам бала. Күннен кейін рейтингтер кімдің алда келе жатқанын көрсететін жарыс тақтасы. Бұл бәсекелестіктің рухты оятады. Деңгейлер тапсырмалардың қарапайымнан күрделіге қарай сатылап өсуі. Ойынның бірінші деңгейі және екінші деңгейі сияқты. Сандық технологиялар заманында 5-6 жасар баланың миын демалдырудың және логикасын дамытудың ең үздік құралы. Қолмен ұстай алатын, ойнайтын дәстүрлі ойыншықтар, яғни конструкторлар, пазлдар, таза ауада қозғалыс және ата-анамен бірге өткізген уақыт, сапалы уақыт. Ұсыныстар. Когнитивті ойындарды білім беру процесіне кіріктірудің тиімді жолдары. Яғни жүйелілік. Ойындарды күнделікті оқу іс-әрекетіне және сергіту сәтіне 10-15 минуттан енгізу. Қарапайымнан күрделіге. Тапсырмаларды баланың жеке ерекшелігіне сай біртіндеп күрделендіру. Эмоционалды қолдау. Баланың жетістіктерін атап өтіп, сенімділік ұялату. Жүйелі түрде ұйымдастырылған ойын. Баланың болашақ интеллектуалдық дамуының кепілі.
тәжірибеде сәтті қолданыңыздар. Ойын арқылы бала когнитивті дағдыларды дамытуға бағытталған ойындар жинағы атты әдістемелік құрал. Мектепке дейінгі балалардың жан-жақты дамуын қамтитын маңызды бағыттардың бірі болып табылады. Яғни баланың ойлау, есте сақтау, зейін, қабылдау сияқты когнитивті қабілеттерін мақсатты түрде дамыту. Оның интеллектуалды әлеуетінің негізін қалайды. Бұл әдістемелік құралда ұсынылып отырған ойындар дәл осы бағытта тиімді жұмыс жүргізуге мүмкіндік береді. Құралда көрсетілген әдіс тәсілдер мен ойын түрлері педагог-психологтардың, тәрбиешілердің күнделікті жұмысында қолданыс тауып, балалардың қызығушылығын оятып, белсенділігін арттырады. Бұл олардың мектепке даярлығын нығайтады. Қоғамға бейімделген адамгершілігі мен тұлға болып қалыптасуына ықпал етеді. Балалардың когнитивті дамуы мектепке дейінгі кезеңде психикалық дамудың негізгі құрамдас бөлігі болып табылады. Когнитивті процестерге зейін, есте сақтау, қабылдау, ойлау және қиял, креативтілік кіреді. Бұл процестердің дамуы баланың болашақ қабілеттеріне, әлеуметтік қарым-қатынастарына және жеке тұлға ретінде қалыптасуына тікелей әсерін тигізеді. Практикалық бөлімде ұсынылған ойындар әрбір когнитивті дағдылар бойынша арнайы таңдалып, балалардың жас ерекшеліктеріне және даму деңгейіне сәйкес құрылды. Мысалы, балалар әрі оқымайтын және тек 1 мен 10 саны аралығында санауға қабілетті екенін ескердік. Бұл ойындар, яғни баланың зейінді дамытатын ойындар, балалардың назарын белгілі бір объектіге бағыттауға және сақтауға көмектеседі. Есте сақтау ойындары ақпаратты қабылдап, оны қайта қалпына келтіру қабілетін жетілдіреді. Қабылдау процесін дамытатын ойындар көрнекі, дыбыстық және қозғалыстық ақпаратты дұрыс қабылдауға үйретеді. Ойнау мен логиканы дамытатын ойындар салыстыру, сәйкестендіру, сандық және реттілік қабілеттерін жетілдіреді. Қиял мен креативті ойлауды дамытатын ойындар балалардың шығармашылық қабілеттерін, қиялдарын кеңейтеді, жаңа идеялар мен шешімдер ойлап табуға мүмкіндік береді. Ұсынылған ойындар адал азамат бағдарламасының мазмұнын нақты әрекет арқылы негізгі құндылықтарын өмірлік жағдаяттар арқылы меңгереді. Мектепке дейінгі жаста тұлғалық негіз қалайды. Ойындардың әрқайсысы толық нұсқаулықпен, құралдар тізімімен және ойын барысымен берілген. Бұл әдістемелік құрал педагогтарға күнделікті ұйымдастырылған оқу әрекеттерін жоспарлауға, әр баланың когнитивті дамуын бақылауға және дамытуға мүмкіндік береді. Практикалық бөлімнің әрбір ойындары нақты мақсатқа сәйкес келеді және күтілген нәтижеге оның көрсетілген бұл баланың жеке даму деңгейін бақылауға өте қолайлы. Жалпы әдістемелік құрал білім беру үдерістерінде маңызды құралдардың бірі болып отыр. Балалармен жүргізілетін жұмысын, мазмұнын байытады, педагогтың кәсіби шеберлігін арттырады және тәрбие мен оқытудың үйлесімді жүруіне негіз болады.
Осылайша әдістемелік құрал теориялық білім мен практикалық тәжірибені біріктіреді. Балалардың когнитивті дамуын жүйелі түрде қолдауға мүмкіндік береді. Және мектепке дейінгі тәрбие сапасын арттыруға бағытталған. Ойын арқылы дамыту болашаққа жол. Интеллектуалдық әлеует. Когнитивті дағдыларды ойындар арқылы дамыту баланың ақыл ой мүмкіндіктерін ашудың ең тиімді жолы. Шығармашылық тұлға. Ойын, шығармашылық пен сыни ойлауды ынталандыратын табиғи орта. Болашаққа дайындық. Ойын, білім берудің қуатты құралы. Ол балаларды өмірдің қиындықтарына дайындайды. Когнитивті дағдыларды дамытуға бағытталған ойындар жинағы әдістемелік құрал, дайын рецепторлер жиынтығы емес. Бұл баланың танымдық әлеуетін ашуға арналған құрал. Ойын арқылы біз баланы оқуға мәжбүрлемейміз. Оның оқуға деген ішкі қажеттілігін оятамыз. Ал құрметті әріптестер, кері байланыс жасасаңыздар. Әріптестер, өздеріңізге қандай әсер алдыңыздар, әріптестер? Әріптестер, жаңағы слайдта көрсетілген материалдарыңыз бар ғой, ойындар дедіңіздер ғой, жасырын ойын деген. Сол ойындардың электронный варианттары болса жібере аласыздар ма? Оны бұл нұсқаулық шығады. Нұсқаулық шыққаннан кейін біз сіздерге таратып жібере аламыз электронды. Аха. Өздеріңіз Жалпы когнитивті дағдылар дамытуға бағытталған ойындар жинағы әдістемелігі бойынша өз қоржынымызға түйдік. Негізі жұмыс жасалынып жүрген күнделікті жұмыстарымыз болса да, дегенмен де ішінде өзімізге қосар, жаңағы ойын түрлерін өзгерту бойынша соларды алып отырмыз өзімізге. Рахмет сіздерге, әріптестер. Жұмыстарыңызда сәттілік, шығармашылық табыс тілейміз. Өте жақсы, рахмет. Тағы да әріптестер, ойларыңыз, пікірлеріңіз, кері байланыс. Әріптестер, микрофондарыңызды қоссаңыздар, звуктарыңызды. Әріптестер, кері байланыс. Аха, бүгінгі өтілген шарадан көп аларымыз көп болды ішінде. Алдыда жаңағы көрсетіліп кеткен жаңа ойлан тап деген ойындар өте балаларға тиімді деп санаймын. Оны да біз өз сабағымызда қолданып жатамыз. Сіздерге көп рахмет. Шығармашылық табыстар тілеймін. Рахмет. Үлкен рахмет. Рахмет сіздерге. 1,5 сағат бойы бізбен бірге болғандарыңыз үшін көптен көп рахмет, алғыс айтамыз. Тағы әріптестер, кері байланыс айтатындарыңыз бар ма? Ой пікірлеріңіз, өздеріңіздің кері байланыс. Әріптестер? Әріптестер, тағы қандай ұсыныс пікірлер айтасыздар? Кері байланыс. Әріптестер, сіздерге үлкен рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Аха, рахмет, сау болыңыздар. Рахмет. Қалай шығады?